Армысыздар, құрметті көрермендер, 32-ші емтиханның шешуіне қош келдіңіздер. Тақырыбымыз гидростатика. Бірінші, екінші есепте Архимед заңын сұйықтыққа батырылған тіктөртбұрышты дененің мысалында гидростатикалық қысым айырмашылығы салдары ретінде түсіндіруге болады. Осы ақпаратты қолдана отырып сұрақтарды шешіңіз. Бізде биіктігі 150 сантиметр, ұзындығы 180 және де ені 60 сантиметр дене берілген. Ені 60, мына жағы 180, биіктігі 150. Дененің тығыздығы судың тығыздығынан 3 есе үлкен, 3 грамм сантиметр куб. Дене резервуардың түбінде жатыр. Судың тереңдігі дененің ұзындығынан 3 есе көп. Яғни судың тереңдігі 180-ді 1.8-ді 3-ке көбейткенге тең. 5.4 метр. Атмосфералық қысым 100 килопаскаль деп қабылдаймыз. Су дененің астына еңбеген кезде дененің су қоймасын түбіне түсіретін күшін табыңыз дейді. Ол қандай күш түсіреді? Жоғарғы жақтан ода бір қысым бар. Қысым көбейтілген аудан, сонымен қатар ауырлық күші бар. Осы екеуі жалпы күшке тең. Қысым бізден неге тең? Қысымды есептейік. Атмосфералық қысым қосылған ро g көбейтілген h, яғни мына 5.4 азайтылған 1.5 болады. Сонда калькулятормен табайық. 100 мыңға қосамыз. Судың тығыздығы 1000, гравитация 10, көбейтілген 3.9, сонда қысым 139 мың паскаль болады. Аудан бізде неге тең? Аудан, мына жоғары жақтағы аудан 1.8-ді 0.16-ға көбейткенге тең. 8.648, 6.716, 108 болады, 108, 1.108 метр квадрат. Сонда жалпы күшіміз неге тең? P көбейтілген S қосылған MG. M деген ро, тығыздығы 3000-ға тең. Көбейтеміз, гравитация 10-ға тең. Көлем неге тең? 1.5-ды 1.18-ге және 0.16-ға көбейткенге тең. Осының барлығын енді калькулятормен таба алайық. Оны көбейтеміз 1.108-ге қосамыз. 30.000 көбейтілген 1.5, көбейтілген 0.16, көбейтілген 1.18. 198.720 ньютон болады. Екінші ау? Кептіреміз. Су дененің астына ене алатын кездегі дененің су қоймасын түбіне түсіретін күшті табыңыз дейді. Ол кезде күш неге тең болады? MG азайтылған Архимед күшіне тең болады. Так. Архимед күшінің, так, MG 3 ро азайтылған ро MG көбейтіңіз көлемге. Екі мыңды 10-ға көбейтеміз, оны көбейтеміз көлемге. Көлем 1.5, көбейтілген 1.8, көбейтілген 0.16-ға тең. 32.400 ньютон. Үшінші есепте, мынау 3M масса, мынау M масса, бір текті жүк ілінген және де мынау батып тұрған жүк 3-тен 3 бөлігіне батып тұр екен.
Materialдын тыгыздыгы неге тең дейт? Биз мына жерде ауырлык керилүү күчтүн mg'ге тең экендигин билебиз. Сол жактагы дененин тыгыздыгын табыңыз деди. 3m неге тең? Ро көбөйтүлгөн ро тең. Q қосылған Архимед күші 3mg'ға тең. Және де T mg'ға тең. Архимед күші ρ 4 бөлінген 3 vg тең болады. 2mg. ρ деген ρ су, ρ су. 4 бөлінген 3 ρ су v неге тең? 2 көбейтін m'ның орнына ρ'ға бөлінген 3'ті қоямыз. V, V, 3, 3 қысқарады. Сонда тығыздық 2 көбейтілген судың тығыздығына тең. 2000 килограмм метр кубқа тең болады. Үлкен аудан 100, кішкене аудан 40. Килограмм үлкен поршенге қойылған. Сол кезде кішкентай поршен қандай биіктікке көтеріледі? Так, мына жердегі қысым. Мына жердегі неге тең болады? Мынау да кішкене түседі ғой төмен қарай. Мынау жоғары қарай көтеріледі. Сонда мынау H2 болсын, мынау H1-ге түссін. Сонда бізге H2-ні табыңдар дейді. S1, H1 осы су жоғары қарай көтеріледі. Сосын мына mg бөлінген S1 қысым неге тең? Мына судың айырмашылықтары ρg H1 қосылған H2-ге тең. Ақсы енді бізге H2-ні табу керек. H2-нің H1-нің орнына қоямыз. mg бөлінген S1 тең болады. ρg S2 S1 бөлінген S1 көбейтілген H1. H2-нің орнына S1 H1 бөлінген S2-ні қоямыз. H1. H1-нің орнына солай H2-мен қойдық. S1-лер қысқарсын, G-лер қысқарсын. H2 бізде неге тең? Массаны ρ S1 плюс S2-ге бөлгенге тең болады. Массамыз 50,000 грамм бөлеміз. Тығыздық ол 1 грамм бөлінген сантиметр кубқа тең. Ал мынау 140 сантиметр квадратқа тең. Граммдар қысқарады, сантиметрлер қысқарады. 50,000-ды 140-қа бөлейік. сантиметр болады. Жауап шамамен 357 сантиметрге тең. 5-ші сұрақ. Осы жерде міне, мына жерде қысым P0 болса, астыңғы жақта қысым P0 қосылған ρgr болады, иә? Сосын мына жерде не бар? Жоғары жақтан бізде жалпы қандай күш әсер етіп отыр? P0 PR квадрат деген күш әсер етті. Астыңғы жақтан көтеретін күш, көтеретін күш. P0 қосылған ρgr PR квадрат, иә? Және де төмен қарай тағы не басып отыр? Ауырлық күші қосылған ана ненің күш, ауырлық күші, иә? Қоңыраудың. Так, осыларды бір-біріне теңестірейік. P0 PR квадрат жоғары жақтан қосамыз. Оның массасы ρ 2 бөлінген 3 PR куб g болады, иә? Қосылған mg тең болады. P0 PR квадрат қосылған ρg PR куб. Атмосфера қысым бір қысқарады.
G'ларды қысқартсак болады. Сонда масса бізде ро на PR кубтан 2 бү 3-тен 2 PR кубты азайтсақ 3-тен 1 PR куб болады, иә. И осыны граммен табыңыз дейді. Граммен тез-тез калькулятормен шығарайық. Тығыздығы 2-ге тең. Көбейтеміз 3.14 бөлінген 3 көбейтілген 50-дің кубы 261667. 1667 грамм болады екен. Шамамен. Соңғы есеп. Судағы дененің салмағы ауаға қарағанда 5 есе аз. Ауада енді mg-ға тең, иә? Суда жалпы салмақ mg бөлінген 5-ке тең. Ол неге тең? mg азайтылған ро су g v, иә? Архимед күші. Дененің тығыздығы неге тең дейді? Так, g-ларды қысқартамыз. Сонда ро су v неге тең? 4 бөлінген 5 ро v-ге тең. V-ларды қысқартсақ, тығыздық 5 бөлінген 4 судың тығыздығына тең. Бұл 5000-ді 4-ке бөлсек 1250 килограмм метр куб болады. Жақсы, осымен сабағымыз бітті.